Сармыстар, бармыстар, құрметті Тұран Түркістан телеарнасын көрілмендері. Міне бүгін кенді шахарымызда орналасқан кентаудағы әз науырыз мерекесін тойлаудамыз. Өздеріңіз көріп тұрғандай күйіз үйлер орнатылған. Ол күйіз үйлер кентау қаласы әкімдігі, бөлімдер, мекемелер, сонымен қатар білім беру ошақтарын орнатқан күйіз үйлер. Мысал ретінде ол күйіз үйлерге өзіндік бір атау берген. Кәсіпкерлік және ауыл шаруашылық бөлімінің күйіз үйі, ішкі саясат бөлімінің күйіз үйі, сонымен қатар кентауымызды әлеуметтік экономикалық жағынан көтеріп отырған кентау трансформатор зауыты секілді ірі кәсіпорындардың күйіз үйлері орнатылған. Өздеріңіз көріп тұрғандай мінекей қызу мерекеде қызу қойлануда. Барлықтарыңызды келіп жеткен наурыз мерекесімен шын жүректен құттықтаймын. Ұлыс он болсын, ақ мол болсын. Кентау қаласы ынтымақ алаңында 5000 жылдық тарихы бар ұлысымыздың ұлы күні Наурыз мейрамын думандатып атап өтті. Дархан даламыздың алтын босағасын аттаған Наурыз мерекесіне арналған концерттік бағдарлама Наурыз хореографиялық композициясынан басталып, ауыл жатыр той жасап театрландырылған мюзикл көрінісімен жалғасты. Құттықтау сөзді алған қала әкімі Жандос Тасов қала тұрғындарын мерекемен құттықтады. Қарт Қаратаудың бойында орналасқан қасиетті қаламыз кентауымыз қанатын кеңге жайып, жылдан жылға түрленіп келеді. Тарих болып өткен жылдар ішінде баршамыздың ынтымағымыз бен берекелісіміздің арқасында қала аумағында ауқымды жұмыстар жоспарланып, жүзеге асуда. Біз алдағы уақытта ауқымды тірліктер атқаруды жоспарлап отырмыз. Халқымыздың басынан бірлік кетпесін деп ізгі тілегін жеткізді. Құрметті қала тұрғындары, қадірлі қонақтар, бүгінгі күнде келіп жеткен әз науыз мерекесі баршаңызға құтты болсын. Ежелден салт-дәстүрімізге айналған бұл науыз мерекесі біздің ата-бабаларымыздан келе жатқан бізге дәстүріміз, мұрамыз. Бүгінгі таңда осы дәстүрді жалғастырып отырған барша қазақстандықтарға өздеріңізге шын жүректен алғыс айтамын. Бүгін барша табиғат тіршілік иесінің бәрі оянатын жер анамыздың бауыры жылайтын, көктем шуағын шашатын үлкен мереке. Сондықтан да осы мереке аясында баршаңызға тек жақсылық, береке, молшылық болсын. Ақ мол болсын, ұлыс құтты болсын ағайын. Баршаңызды мерекелеріңізбен шын жүректен құттаймын. Кентау қалалық номері 5-ші жылу орталығының бір топ жұмысшыларына қыстан аман есен шыққан үшін тынымсыз еңбектерін елеп қаламызға сіңірген еңбек үшін төсбелгісін табыстады. Байбасқар Жалғасбайұлы марапатталады. Кентау сервис мекемесінің жөндеу цехының 5-ші дәрежелі жабдықтарды жөндеу слесар қызметкері марапатталады. Кентау сервис мекемесінің орталықтандырылған жөндеу цехының аға шебер қызметкері. Сахна төріне өзіңізді қошеметпен шақырамын. Мереке құтты болсын, құрмет қошемет көрсетіп қояйық. Жұмабеков Нұржан Төлбасұлы, Кентау сервис мекемесінің электроцехтің электрослесар қызметкері. Нұсратуллаұлы марапатталады. Кентау сервис мекемесінің отынмен жабдықтау цехының басшы орынбасары.
Тарихы терең Наурыз мерекесі тек той ғана емес. Тұтас жұрттың тағылымға толы игі дәстүрі, асылы бойымызға сіңген ата салтымыз. Мерекеге арналған алаңда киіз үйлер тігіліп, ұлттық тағамдар ұсынылды. Қала әкімі ұлттық құндылықтарымыздың бірі тұсаукесер рәсімін өткізді. Үш бірдей бүлдіршінге ақ жол тілеп, тұсауларын кесті. Мерекеде тұрғындарға 600 литр наурыз көже, 100 килограмм палау, 100 килограмм бауырсақ таратылды. Алаңда спорттық ойындар, арқан тарту, асыға ту, қолгірес ойындары ойнатылып, мықтылар сынға түсті. Халқымыз үшін Наурыз мерекесінің орны ерекше. Наурыз жанға шуақ, жүрекке жылулық сыйлайтын мереке. Наурыз жылдың басы ғана емес, жаңару мен жаңғырудың айқын белгісі. Күн мен түннің теңелетін шағында, жер ана оянып, тіршілік жанданатын кезде, қазақ халқы ұлыстың ұлы күнін бір ай тойлаған. Сондықтан бұл мерекенің орны бөлек. Жерана босанып, қытымыр қыстан құтылған кентаулықтар бүгінгі мерекелік шараның жоғары деңгейде өткенін айтты. Сонымен қатар өз көңіл күйлерімен бөлісті. Наурыз мерекеміз құт болсын, бүкіл Қазақстан еліміз аман болсын, еліміз тыныш болсын, мына кентауымыз гүлдене берсін, жастарымыз өсе берсін, әр уақытта биыл қоян жылы халық көбейіп, қоян құсап көбейе берсін, иншалла, амин. Осы кентау тәжіміз өркене берсін. Бүгінгі 22-ші Наурыз мерекесі құтты болсын. Баршаңызды көктемнің осынау мейраммен құттықтаймын. Бүгінгі мереке өте керемет өтуде. Концерт және де мына оформлениесі өте керемет. Өзім Осияға келіп, көңіл күйім көтеріліп қалды. Баршаңызды мерекелеріңізбен. Құрметті кентаулықтар, бүгінгі Наурыз мейраммен құттықтаймын. Бүгінгі шара керемет деңгейде өтті. Осындай Наурызда Наурызға жете берейік. Келіп жеткен Наурыз мейрамы құтты болсын. Әз Наурыз сіздер отбасыларыңызға шаттық пен ынтымақтастық алып келсін. Бақытты болыңыздар. Наурыз мейрамы өте керемет деңгейде өтіп жатыр. Арқан тартыс, қол күрес, сол сияқты дәстүрлі ойындар өтіп жатыр. Кентау қаласының тұрғындары баршаңызға келіп жеткен Наурыз мейрамымен құттықтаймыз. Көріп тұрғандарыңыздай осындай керемет Наурыз мейрамы өтуде және бұл жоғары деңгейде өтіп жатыр. Рахмет ойындастырушыларға осындай күрес және ел көтеру тағы да басқа осындай ойындар жасап бергендерге үлкен алғыс айтамыз. Бүгін Кентау қаласының әкімшілігіне өте үлкен рахмет осындай Наурыз мерекесін бізге ұйымдастырып беріп жатқанына. Енді барлықтарыңызға
Ынтымақ алаңына жиналған тұрғындардың қарасы қалың. Мерекені көтеріңкі көңіл күйде атап өтуге тұрғындар атсалысты. Айта кетейік, наурыз айын біздің дана халқымыз бірлік пен татулықтың, молшылықтың бастауына балап, ақ түйенің қарны жарылған күн деп те атайды. Тәуелсіз мемлекетіміздің қалыптасуымен бірге наурыз мейрамы да барлық қазақстандықтар үшін жалпы халықтық мерекеге айналды. Көктем мезгіліндегі күн мен түннің теңелуін ежелден ата-бабаларымыз ұлыстың ұлы күні деп атаған. Шарада наурыз, ұлттық мәдениет пен салт-дәстүр, отаншылдық дәріптелген әндер шырқалды. Осылайша мерекелік шара той думанға ұласты.